Ердәулет! Үш. Давай, Ердәулет! Ақтысы финал. Давай, Ердәулет! Вот, вот, Давай! Атты жүргіз. Аларқаны Жезқазған қаласы палуандары. Атты жүргіз. Давай, Ердәулет! Ай, азамат. Давай! Ай, азамат. Чемпион! Атты ұста, атты ұста. Чемпион! Молодец, красавчик. Матаев Ердәулет, Жаңаарқа ауданы. Қошеметтеріңіз. Чемпион! Жеңімпаз. Ай, машалла. Күнбағыс сайысында жеңімпаз болған Матаев Ердәулет. Жаңаарқа ауданы, Талдыбұлақ ауылы, Астана сайысының екінші орынға ие болған Көшеков Ауанбай, Жезқазған қаласы.